Әскери кафедраны тәмәмдаған Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті студенттері ант қабылдады. Әр жастың өміріндегі ерекше рәсімге әскери дайындықтың толық курсынан өткен емтиханын сәтті тапсырған курсанттар жіберілді. Сондай-ақ салтанатты шараға оқу орын басшылығы мен курсанттардың ата-аналары қатысты. 2000 жылдан бері әскери кафедра қабырғасынан мыңға тарта түлек түлеп ұшты. Бұл оқуын 176 курсант тәмәмдеп отыр. Олар 2 жыл бойы әскери өнердің қырсырына қаныққан еді. Осылайша жоғары оқу орнын бітіргендігі жөніндегі дипломмен бірге студенттер қосымша запастағы лейтенант шеніне де ие болды. Әрине, бұл Қазақстан Республикасына өте соның ішіндегі қарулы күштеріне өте керек болашақ офицерлер. Осы 30 күн ішінде оқу-жаттығудың әскери кафедрада оқып, өз білімдерін шыңдап, бүгін сол 176 курсанттарымыз әскери ант алып отыр. Биылғы жылдың түлектері түгелді ер балалар. Өз кезегінде кафедраны тәмәмдаған жастардың арасында әскери салаға бір жолап бет бұрғысы келетіндер де аз емес. Бітіруші барлық курсанттарды бүгінгі әскери ант қабылдау күнімен шын жүректен құттықтаймын. Және де біздің курсанттар Қазақстан Республикасына ақтық демі қалғанша қызмет етуге дайын деп сенемін. Бүгін біздің отбасы үшін үлкен қуаныш түгін. Біздің баламыз Алмағанбетов Әлібек Әділбекұлы әскери ант қабылдап, әскери кафедрасын аяқтап жатыр. Осы жерде алған білім тек қана жақсы жағынан болсын, еліміз тыныш болсын, елімізде соғыс болмасын. Жас қызметкерлерді құттықтаған оқу орын басшылығы мен сала ардагерлері офицер атанған жастарды елге адал қызмет етіп, сертіне берік болуға шақырды. Кафедраны тәмәмдаған түлектер жоғары оқу орнын бітірісімен Қазақстан қарулы күштерінің қатарында төтенше жағдайлар мен ішкі істер органдары сапында қызмет ете алады. Рауан Дели, Тарас Қаржым, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.